Сочиде 11-ші қысқы паралимпиада ойындары өтуде. 45 елдің ұл-қыздарын жинаған кешенді сайыста қазақстандық спортшылар да сынға түсуде. Сенбінің кешінде биатлоншы Қайрат Қанафин жарыс жолына шықса, бүгін Александр Калядин 20 шақырымды классикалық сында өнер көрсетті. Сочиде жүрген тілшіміз Қанат Базылхан толықтырады. Сочи паралимпиадалық ойындарында жарыс қожайындарының басымдығы байқалады. Соңғы екі кешендісінде командалық есепте топ жарған ресей спортшылары бұл жолы да топ басында келеді. Ең бастысы қатысу қағидасына сүйенген Қазақстан паралимпиада құрамасы да қалың топтың ортасында жүр. Сочиде жерлестеріміз арасынан алғашқылардың бірі болып биатлоншы Қайрат Қанафин сайысқа түсті. Мылтықты бірер апта бұрын ғана қолына ұстаған шаңғышы нысана көздеуден мүлт кетті. Көзі нашар көретін спортшылар арасындағы 7,5 шақырымдық жарыста Қанафин 17-ші орынға қанағат білдірді. В принципе, гонка сложилась тяжело, конечно, для Қайрата, но это... Бұл Қайраттың алғашқы жарысы, сондықтан кішкене қобалжыды. Ол мылтық атуға қарағанда шаңғыда жақсы жүреді. Нысана көздеуді енді үйреніп жүр. Бұған дейін 10 оқтың бірде біреуін тигізе алмаса, Сочиде 4 мәрте нысананы дәл көздеді. Яғни шеберлігі жетіліп келеді. Қазақстан паралимпиадашылары сәрсенбі күні бәсекені жалғастырады. Шаңғы жарысында Жаңыл Балтабаеваның жолына көз тігеміз. Қазақстандық спортшы бір шақырымдық сайыста Сочи ойындарын бастайды. Дайындық деген жақсы, трассаның жақсы. Алматыға қарағанда мынақтың трассасы жеңіл екен. Осы тренировкан бәрін жасадық. Құдаға алса стартқа шығамыз. Сочиде 72 медальдар жиынтығының 24-ті өз иесін тапты. Соның жетеуі бүгін үлестірілді. Қазақстан атынан шаңғышы Александр Калядин жарыс жолына шығып, 20 шақырымды классикалық сында мәре сызығын 13-ші болып қиды. Ертең біздің спортшыларда демалыс. Қанат Базылхан, Мейрамбек Ахмаханов, Сочиден.